Металдардың электр өткізгіштігі. Сұрақтар. Металдарда электр тоғымен зат тасымалданбайтындығын дәлелдеу. Толмен мен Стюарт тәжірибелері. Зоналық теория туралы. Кедергінің температурадан тәуелділігі. Электрондардың қозғалғыштығы. Электрондар ашылмастан бұрын металдардағы тоқтың өтуі сұйық электролиттердегі тоқпен салыстырғанда металл затының тасымалдануына байланысты емес екендігі экспериментте көрсетілген болатын. Тәжірибе былай жүргізілді. Көптеген айлар бойы екі түрлі металды, мысалы алтын мен күмісті жанастыру арқылы тұрақты электр тоғы өткізілді. Осыдан соң жанасу маңайындағы материалдар зерттелді. Түрлі металдардың шекарасы арқылы зат тасымалдануы болмайтындығы дәлелденді. Бұл тәжірибелер металдардың атомдары мен молекулаларының тоқ тасымалдауға қатыспайтындығын дәлелдеді. Бірақ олар металдардағы заряд тасушылардың табиғаты туралы сұраққа жауап бермеді. Металдардағы электр тоғының электрондардың қозғалысымен жүзеге асырылатындығы туралы 1916 жылы жүргізілген Толмен мен Стюарттың тәжірибелерінде дәлелденді. Одан бұрынырақ бұл тәжірибелердің идеясын Мандельштам мен Папалексий де айтқан болатын. Тәжірибені былай жасайды. Өз өсінен айналатын өткізгіш катушкасы бар. Катушканың ұштары жылжымайтын контактер арқылы галванометрге жалғанады. Егер де жылдам айналып тұрған катушканы күрт тежесек, онда сымдағы еркін электрондар инерция бойынша қозғалысын жалғастыра береді. Нәтижесінде галванометр тоқ импульсін тіркеу қажет. Тежелу кезіндегі катушканың сызықтық үдеуін В нүкте деп белгілейік. Ол катушка бетіне жанама бойымен бағытталған. Жеткілікті тығыз орам мен жұқа сымдар жағдайында үдеу сымның бойымен бағытталған деп есептеуге болады. Катушканың тежелу кезінде әрбір еркін электронға үдеуге қарама-қарсы бағытталған ME А инерция күші әсер етеді. Оның әсерімен электрон металда өзін қандай да бір эффективті электр өрісі әсер еткенде ұстайды. Яғни электр өрісінің кернеулігі мынадай формуламен анықталады. EF эффективті тең минус M V нүкте бөлінген E. Бұл жерде V нүкте деп отырғанымыз А үдеу немесе. Сондықтан катушкадағы еркін электрондардың инерциясымен жүзеге асырылатын эффективті электр қозғаушы күші төмендегі формуламен беріледі. Минус N E бөлінген E V нүкте L. Мұндағы M E деп отырған электронның массасы. E электронның заряды. Мұндағы L катушкадағы сымның ұзындығы. Өткізгіш сымның барлық нүктелері бірдей үдеумен тежелетіндіктен В нүкте, яғни А үдеуді интегралдың сыртына шығаруға болады тұрақты шама ретінде. Тұйық тізбек бойымен өтетін тоқ күшін идеп, барлық тізбектің кедергісін R деп есептесек, Ом заңын келесі түрде жазаламыз. ДТ уақыт аралығында өткізгіштің көлденең қимасы арқылы өтетін электр мөлшерін төмендегідей жазамыз, яғни идің орнына жоғарғы формуланы қойып жазатын болсақ, бізде мынадай формула шығады. Минус ME бөлінген E, L бөлінген R, DV. Сондықтан катушканың бастапқы сызықтық жылдамдығынан толық тоқтағанға дейінгі уақыт аралығында галванометр арқылы зарядтың мынадай мөлшері өтеді деп қарастырамыз. Яғни толық заряд мөлшерін элементар зарядты интегралдау арқылы аламыз. Q мәні галванометр көрсеткіші бойынша анықталады, ал L, R, V0 мәндері белгілі. Сондықтан E бөлінген M, E таңбасын да абсолют мәнінде табуға болады. Эксперименттер E бөлінген M-нің электрон зарядының оның массына қатынасына сәйкес келетіндігін дәлелдеді. Сонымен қатар, галванометр арқылы байқалатын тоқ электрондардың қозғалысымен жүзеге асырылатындығы дәлелденді. Әрі қарай зоналық теория туралы айтатын болсақ, қатты денелердің электр өткізгіштігінің кванттық теориясының негізіне
электрондардың энергетикалық спектріне негізделетін зоналық теориямды айтқызуға болады. Электрлік спектр тыйым салынған аралықтармен бөлінген зоналарға бөлінеді. Егер электрондар болатын жоғарғы зонада олармен барлық кванттық күйлер толтырылмаған, яғни зона шегінде электрондардың энергиясы мен импульсын қайта бөлуге мүмкіндік болады, мұндай зат өткізгіш болып саналады. Бұл жағдайда зона өткізгіштік немесе валенттік зона деп аталады. Атомның негізгі күйіндегі валенттік электрондар тұратын рұқсат етілген зонаны валенттік зона деп атаймыз. Абсолюттік нөлде валенттік электрондар валенттік зонаны төменгі деңгейлерін 2-2-ден толтырады. Жоғарырақ рұқсат етілген зоналар электрондардан бос болады. Валенттік зонаның толу дәрежесіне қарай және тыйым салынған зонаның еніне қарай екінші суретте көрсетілгендей 3 жағдай болуы мүмкін. Суретте зоналардың электрондарымен толтырылу жағдайы көрсетілген 3 жағдай. Бірінші жағдай металдарға тән, екінші жағдай өткізгіштер, үшінші диэлектриктерге тән зоналық схемасын көруге болады. Мұнда бірінші зонада валенттік электрондар өткізгіштік зонада толықтай толтырылмаған болып саналады. Олар еркін электрондар, металдағы еркін электрондар тыйым салынған зонаны энергиясын жеңе отырып, еркін зонаға көше алады. Әр жағдайында электрондар валенттік зонаны толығымен толтырмайды. Сондықтан жоғары деңгейде тұрған электрондарға өте аз энергия берілсе болды, олар жоғарғы деңгейге ауыса алады. Электр өрісінің электронға әсерінен пайда болған қосымша энергияда электрондарды жоғарырақ деңгейге ауыстыруға жеткілікті болады. Сондықтан электр өрісінен электрондар үдетіліп, және өріске қарсы бағытта қосымша жылдамдық алады. Сонымен мұндай схеманың энергетикалық деңгейлері бар заттар металл болып саналады. Валенттік зонаны жарым жартылай толтыру атомдағы соңғы орын алған деңгейге тек бір ғана электрон болады, немесе зоналардың бірін-бірі көмкеруі бақыланады. Бірінші жағдайда N өткізгіштік электрондар валенттік зонаның жартысын ғана жұптасып толтырады. Екінші жағдайда өткізгіштік зонасында деңгейлердің саны N-нен артық болады. Егер де тіптен өткізгіштік электрондардың саны 2N болса да, олар зонаның барлық деңгейін толтыра алмайды. Б және В жағдайларында валенттік зонаның деңгейлері электрондармен толық толтырылған, зона толған болып саналады. Электронның энергиясын арттыру үшін оған тыйым салынған зонаның енінен кем емес энергия мөлшерін беру керек. Яғни артық энергия, тыйым салынған зонаның энергиясынан артық энергия болу керек. Электр өрісі мұндай энергияны электрондарға бере алмайды. Мұндай жағдайда кристалдың электрлік қасиеттері тыйым салынған зонаның енімен анықталады. Егер бұл ең үлкен болмаса, яғни 10-дан 1 электрон болып, жылулық қозғалыстың энергиясы электрондардың бір бөлігін жоғары еркін зонаға ауыстыруға жеткілікті болады. Бұл электрондар металдағы валенттік электрондар тұрған жағдайға ұқсас күйде болады. Еркін зона олар үшін өткізгіштік зона болып саналады. Бір мезгілде валенттік зонадағы электрондардың жоғары босаған орындарға ауысу мүмкіндіктері туады. Мұндай затты өзіндік жартылай өткізгіш деп атайды. Егер тыйым салынған зонаның ені үлкен болса, бірнеше электрон болды, жылулық қозғалыс еркін зонаға едәуір электрондардың санын лақтырып тастай алмайды. Бұл жағдайда кристалл диэлектрик болып саналады. Тәжірибе көрсеткендей, металл өткізгіштердің меншікті кедергісі температураның жоғарылауына байланысты артады, яғни меншікті өткізгіштік төмендейді. Егер температура тым төмен болмаса, өткізгіштің температураға тәуелділігі мына өрнекпен анықталады. Меншікті өткізгіштік температураға кері пропорционал шама. Алайда кейбір заттардың, мысалы көзілдірік, жартылай өткізгіштер, электролиттер және тағы да басқа температура артқанда өткізгіштігі жоғарылайды.
металдарда тасымалдаушылардың, яғни еркін электрондар саны, іс жүзінде температурадан және кедергіден тәуелсіз, тек электр өшінің әсерінен реттелген қозғалыс қалыптастыру қабілетіне ие, яғни олардың қозғалғыштығымен анықталады екен. Ал ол температураның артуымен азаяды.